Сәлем досым, қажылайыңыз жақсы ма? Алдыңғы видеоларды көріп, өзіңіздің өміріңізге қолданып жатыр деген ниетпен сізбен келесі сабағымызды өткіземіз. Бүгінгі тақырып не болмақ? Бүгінгі тақырып осы, яғни қалай видео сабақтар жазуға болады. Негізгі үш дүниені айтып кетемін. Құдай қаласа, сіз соны пайдалана отырып, өзіңіздің қызметіңізде, жұмысыңызда, менің ойымша, белгілі бір нәтижеге жетесіз деп ойлаймын. Ең бірінші, егер сіз видео сабақтар, немесе кесілген бір видео түсірілім болайын деп жатса, үш нәрсеге мән беруіңіз керек. Ең бірінші, сіздің сыртқы келбетіңіз, мимикаңыз, дауысыңыз, және де орысша айтқанда самонастройка. Іштей дайындығыңыз маңызды болып табылады. Мысалы, алдыңғы күні мен бір кісімен жұмыс жасадым, мүмкін ол кісі де көріп отқанда шығар. Жаңа күн бағдарламасына шақырыпты. Сонда алғашқы рет, енді көп жылдан бері түсірілімге түспеген болу керек, жаңа күн бағдарламасына шақырып, сол бағдарламаға түсу керек. Белгілі бір сабақтары болады, талқылайды, әңгіме болады. Сонда біз отырып біраз жұмыс жасадық. Неге мән беру керек? Бірінші дүние ол жаңа айтып өттім. Сыртқы шаблондар, сыртқы келбет, мимика, дауыс және іштей дайындық. Өте маңызды дүние. Екінші неге мән беру керек? Екінші, сіз камераға қараған кезде автомат түрде өзіңізге мән бере бастайсыз. Мен қалай тұрмын, не істеп тұрмын, қалай сөйлеп жатырмын деген секілді дүниелер деген сұрақтар сіздің мазаңыз ала бастайды. Сіздің айтат, яғни үйде дайындалып келген ойыңызды, мына сұрақтарға беретін жауабыңызды шашыратып аласыз. Түсіндіңіз ба? Не істейміз? Назарды өзіңізге емес, назарды сол жерде отырған кісілерге аударыңыз. Назарды жаңа сізбен сұхбаттасып отырған жүргізушілерге аударыңыз. Олардың сұрағын тыңдай біліңіз. Есту емес, тыңдай біліңіз. Сіздің ойыңыз, егер қалай жауап берем, қазір мына сұраққа қалай жауап берем деген ой болатын болса, ойыңыз шашырап кетеді. Ондай болмау керек. Не істейміз? Назарыңыз өзіңізге емес, назарды сыртқа қарай аударамыз. Қалай осы кісінің көңілін толыққанды қанағаттандыратын деп жауап бере аламын? Қалай мен қазір жауап берем, сол кезде бүкіл ел жұрт маған қошақлақтайтын болады деген секілді дүниелер шешуге тырысыңыз. Жауап беру барысында түсіндіңіз ба? Үшінші дүние, бұл қателеспесем, қазір мен сізге айтып атқан дүниенің барлығы нақты практикамен жасалынып және дәлелденген дүниелер. Есіңізде болсын, мен сізге аспаннан алып ешәрсен бермеймін. Бірінші өзім қолданам, нәтижесін көремін, содан кейін бар бірнеше фильтрден өткен дүниелердің нақты-нақтысын жинап сізге беріп отырамын. Сондықтан да 100% пайдасын әкелетін дүние болып есептеледі. Өйткені қаншама адамдар көрді осы видеоны, 100% барлығы рахметін айтады. Сонымен үшінші неге мән береміз? Үшінші беретін мәніңіз, сіз не мақсатта бұл видеоны түсіресіз, не мақсатта сабақты түсіресіз, не мақсатта сіз түсірілімге барасыз. Түпкі мақсатын біліңіз керек. Яғни сіз А нүктеде тұрсыз қазір, баратын Б нүктеңізді біліңіз керек. Б нүктеңіз әлемге танымал болу ма? Б нүктеңіз ел жұрттың сізге телефон шалуы ма? Б нүктеңіз сіздің тауарыңызды алу ма? Б нүктеңіз сіздің кітабыңызды сатып алу ма, немесе ел жұрт тамсанып шапалақ ұруы ма? Бұл өте маңызды. Өйткені адам ортаға шығып сөйлеген кезде бір үлкен дауыл болатқан, былай қайнап жатқан жаңағыдай үлкен таудай толқындар болып жатқан теңіздің ішінде жүргендей болады. Сондай сезім болады. Өзіңіз байқап көрдіңіз бе? Аяқ астынан жаңағыдай микрофонды беріп қалған кезде іште сондай сезім пайда болады. Сол кезде сіздің Б нүктеңіз қандай рөл атқарады? Сондай толқын болып жатыр деп есептеңіз.
сіздің кемеңіз ары бері теңселіп жатыр. Б нүкте бұл жағада тұрған маяк секілді. Пяу, пяу, пяу. Хей, Алмас, мұнда сен үшін жаға бар, кел, мына жерде жер бар. Бұл жерде супер деген секілді маяктың белгісі. Сонда көңіліңіз сондай дауыл болып жатқан кезде Б нүкте, Б нүкте соны білдіреді. Түсіндіңіз ба? Б нүкте сізді жетелейді. Сонда сіз ойыңыз шаршап кетпейді, қобалжып қалмайсыз, ұятқа қалмайсыз. Міне бар жоқ осы үш әдіс. Түйіндейік, бірінші не істеуіміз керек? Сыртқы шаблон, сыртқы келбетке мән беруіміз керек. Мимика, дауыс, киіміңіз әрине, қалай отырасыз. Бұл сыртқы. Екінші не айттым? Біріншінің ішінде тағы не бар? Іштей дайындығыңыз бар. Екіншіні осы видеоны қайталап көріңіз. Үшінші, қазір ғана айтып отырмын, ол Б нүктеңізді білу. Яғни түпкі мақсатыңыз не? Сіздермен болған ақын Алмас Бекболатұлы, оратор мотиватор, рухани жаңару орталығының жетекшісі. Сұрақтарыңыз туындаған болса, міндетті түрде астына жазыңыз. Айтылған дүниені түсінген болсаңыз және өз өміріңізде қолданған кезде пайдасы тиетініне сенімді болсаңыз, бірнеше плюс қойып қойыңыз, сөйтіп міндетті түрде өзіңіздің ең жақын достарыңызға осы видеоны WhatsApp, ВКонтакте, Facebook арқылы бөлісіңіз. Өйткені білесіз, не үшін? Егер біз жақсылықпен бөлісетін болсақ, пайдалымен бөлісетін болсақ, онда біздің ортадағы адамдар да не алады? Жақсылыққа, пайдалы нәрсеге қызыға отырып, өзгеріске ұшырайды, прогресс болады. Сіз бір адам, бір адам. Қазақтың өте жақсы мақалы бар. Бір адам кейде мың адам салған көпірді бұзуы мүмкін. Немесе бір от жағып 15-20 адамның жаңа жылуына сергек болуына септік жасауы мүмкін. Сіз қайсысыз? Сондықтан да таңдау әрдайым өзіңізде. Супер. Сізбен болған сіздің досыңыз. Келесі видео сабақтарымды күтіңіз. Ол үшін істейміз, тіркелеміз және қоңыраудың белгісін басып қоямыз. Сәттілік!